Мынау кім екен? Бұл мүмкін емес. Ол осында. Қайта сол жігіт. Не істеп жүр екен? Мені көріп қалса, біттім ғой. Қолыңды көтер! Әйтпесе атам! Айтпады деме! Барлық посттарға іздеу жариялаңдар. Ер адам, қара шашты, орта бойлы қылмыскерді көрдім. Қазір ғана Айнұрдың үйінен қашып кетті. Бұл Айнұрдың бұрынғы жігіті ғой. Оны қайдан көрдім десем, Айнұрдың жанында. Міне. Ұсталдың ба? Қылмыскер осы жерде тұрады екен. Барлық жерге осы суретті іліңдер. Теледидарға шығарыңдар. Барлық посттарға таратыңдар, ол қауіпті. Жедел! Айнұрды табу керек. Оған бірдеңе болып қалған шығар. Қаншама күннен бері таба алмай жатырмыз. Алло? Аға, бұл мен ғой, Айнұр. Алло? Естіліп тұр ма? Сен де телефон арқылы осындай мультфильм жасап, күніне 50 мыңнан тапқың келеді ме? Онда біздің инстаграмды тауып алып, жекеге плюс белгісін жібер.